Эфирдеміз, құрметті көрермен, мәдениетті жаңалықтармен жалғастырайық. Алматы қаласы музейлер бірлестігінің ұйымдастыруымен Франция, Өзбекстан және Қазақстанның музей индустриясы мамандырылған форумы өтті. Үш күнге созылған халықаралық шарада мәдениетті дамыту, осы салаға креативті мамандарды тарту және индустриялық инновациялық технологияларды ілгерілету мәселелері талқыланды. Форум қорытындысы бойынша Қазақстан мен Франция арасындағы ынтымақтастық келісімге қол қойылды. Біз екі күннен бері Францияның музей қызметкерлерімен бірге кездесу ұйымдастырдық. Форумның негізгі мақсаты екі ел арасындағы ынтымақтастықты нығайтып, Қазақстан мен Франция және Орталық Азия елдерімен байланыс орнату. Біз осы саланың мамандарын жұмылдырып, мәдени шараларды өткізіп тұрамыз. Әлемдік деңгейдегі музейлердің тәжірибесін біздің музей саласындағы мамандар бөлісіп талқылап жатыр. Меморандум аясында келесі жылы біздің мамандарымыз музей саласындағы Францияның үздік музейлеріне жаңағы біліктілігін, кәсіби біліктілігін арттыруға баратын болады. Сондай-ақ бірлесе жобаларды жүзеге асыратын болады.